Шоуданда орта білім беретін 11 білім ордасында робототехника, үйірмелер мен элективті курстар ашылмақ. Осыған орай мектептерде физика, химия, биология, лингафонды мультимедиалық кабинет пен робототехника кабинеттерін жабдықтау ісі қолға алынуда. Үйірмелер мен курстарды ашу үшін аудандық бюджеттен 6 миллион 474 мың 600 теңге бөлінген. Аталған қаржыға 33 дана лего роботтары сатып алыныпты. Жалпы лего компаниясының өнімі болып табылады. Авторлық құқықтары қорғалған, және өзіндік бағдарламалары жазылған. Жалпы осы роботтарды тек қана информатика сабағында ғана емес, математика, физика, технология сабақтарында да теңдей қолданып, сол пәндерді игеруге үлкен септігін тигізетін құрылғылардың бірі болып табылады. Ал күні кеше Мұқағали Мақатаев атындағы Тірек мектебінде герабой, түс реттеуші, лего-робот, күшік робот, базалық робот атты бірнеше робототехника көпшілікке таныстырылды. Шараға келген оқушылардың қарасы қалың болды. Бәрінің де ғылыми техникаға деген қызығушылығы басым. Ал басқосу соңында тізімдегі 11 білім ордасында лего-роботтары үлестіріліп берілді. Кездесуге жиылған көпшілік алдағы уақытта робототехника саласының дамуына бір ауыздан атсалысатындарын жеткізді. Келбет Шәмші, Жұмахан Төл.